Әлемдегі экономиканың сарқылмайтын бір саласы туризм саналатын. Қатерлі вирус оны да тұсаулап тастады. Бірақ біз үшін оның бір оңтайлы тұсы болған сияқты. Себебі шекаралардың жабылуы ішкі туризмнің дамуына мүмкіндік тудырды. Соның арқасында біраз ақша сыртқа кетпей өзімізде қалғандай. Бұл сөзімізді Бурабайдағы сала мамандары айғақтап отыр. Олармен Дамир Берікұлы сұхбаттасып қайтқан еді. Әлемнің көптеген көрікті жерлерін аралаған атыраулық Бибінұр Оразалиева жақында Бурабайға жетер жер жоқ дейді. Сондықтан мұнда жыл сайын қыста келуді әдетке айналдырған. Айтуынша отандық туризм ең алдымен қауіпсіз, қол жетімді әрі уақытқа да үнемді. Мы с семьей много путешествуем. Біз отбасымызбен көп саяхаттаймыз. Финляндия, Шотландия және Европаның басқа да біраз елінде болдық. Соның бәрін көріп мен бірінші кезекте Қазақстанда осындай Бурабай секілді тамаша жердің барына мақтанам. Қазір мемлекетіміз бұл өңірді одан әрі дамытуға күш салып жатқаны қуантады. Шетелде отбасымен қыдырудың өзіндік қиындықтары бар. Ал мұнда емін-еркін жүреміз. Бибінұр бұл жолы отбасымен жақында ашылған жаңа қонақ үйлердің бірін таңдапты. Демалыс кешені басшысының айтуынша, карантин болмағанда нысан әлдеқашан іске қосылар еді. Дегенмен кәсіпкердің алдағы күндерден үміті зор. Өйткені елімізде ішкі туризм дамиды деген сенім мол. Бұл жоба бизнестің жол картасы мемлекеттік бағдарламасы бойынша жүзеге асырылып, үкіметтен арнайы несие бөлінді. 60-тан астам жұмыс орны ашылды. Келешекте қызметкерлердің қатарын 2 есеге арттырамыз. Себебі қосымша тағы бірнеше нысан іске қосылады. Оларда бассейн мен басқа да сауықтыру орындары болады. Яғни біз емдік туризмге басымдық бермекпіз. Карантинге қарамастан 2020 жылы Бурабайда осындай бірнеше демалыс орны мен ойын-сауық орталықтары ашылды дейді облыстық туризм басқармасының мамандары. Мәселен, курортты аймақта алғаш рет шолу шеңбері мен аквапарк іске қосылды. Сондай-ақ су жаңа қалашықтың құрылысы басталды. Ең бастысы мұндағы барлық туристік нысандарға пандемия кезінде де жұмыс істеуге мүмкіндік берілді. Разработана программа. Облыстық туризм басқармасы турист атты бағдарлама әзірлеп, оған барлық тиісті құзырлы органдардың мүмкіншілігі жұмылдырылды. Нәтижесінде қолында қонақ үйге жолдамасы бар азаматтар осындағы блок бекеттерді емін-еркін өтуге мүмкіндік алды. Осылайша туристік нысандардың пандемия кезінде де табыс табуына жағдай жасалды. Мұндай бастама еліміз бойынша тек бізде ғана қолға алынды. Міне, содан бері Бурабайдың демалыс кешендері барлығы бірдей болмаса да, көпшілігі бүгінгі күнге дейін бір қалыпты жұмыс істеп келеді. Тек олар санитарлық талаптарды қатаң сақтап, нысанды 80%-ке ғана толтыра алады. Ал мұнда қаңтардың қақаған аязы мен коронавирустан қорықпай еліміздің түкпір-түкпірінен келіп жатқан қонақтар аз емес. Біз Алматы қаласынан келдік. Маған Бурабай ұнайды. Ол өте үлкен, әдемі. Мен Бурабайға өзім бүгін бірінші рет келіп тұрмын. Маған өте ұнады. Бірінші көргендегі көрініс, ауа райы өте керемет. Біз кеше келгенбіз, бүгін енді аралап бастадық. Маған өте ұнады. Тауға шықтық, жұмақтасқа міндік. Туристердің айтуынша, Бурабайда қарағайлы орманның саф ауасы мен тыныстаудың өз адамға бір күш беретіндей. Дегенмен демалушылардың біразы мұнда қызмет көрсету сапасын арттырып, бағаны да аздап төмендетсе деген тілектерін жеткізді. Айталық, жаңа жыл мерекесінде бұл маңайдан 20,000 теңгеге қонақ үйден бір бөлме табудың өзі қиын болды. Сондай-ақ балаларға ғана емес, ересектерге арналған шытырманға толы ойын-сауық түрлері де көбейсе дейді. Ал облыстық туризм басқармасы мұның барлығы алдағы уақытта ескерілетінін айтады. 2021 жылы осы алдағы уақытта 9 инвестициялық жоба іске асыру сатысында тұр. Шамамен 3,000-нан аса жұмыс орнын құрылады. Және Ақбура осы курорттық аймағы ары қарай құрылысын жалғастырып, осы туристерді қызықтырумен Бурабай кентін ары қарай абаттандыру бойынша тас жолын жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ Бурабайды әлі де болса әлемге одан әрі таныта түсу үшін әлеуметтік желідегі насихаттау жұмыстарына басымдық берілмек. Айта кетейік, 2020 жыл еліміз үшін қанша қиын болғанымен курортты аймақта жалпы құны 9 миллиард теңгеден асатын 6 инвестициялық жоба жүзеге асырылып, 200 адам осы саладан 2 қолға 1 күрек тапқан. Сала мамандары енді тек Бурабай мен Зерендіні ғана емес, Ақмола облысының барлық аудандарындағы туризмді дамытуды көздеп отыр. Ол үшін жақында арнайы жоба қолға алынды. Себебі аймақтың барлық жерлерінің туристік әлеуеті өте зор дейді мамандар. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, 7 күн, Ақмола облысынан.